Kazakistan'ın energetika salasına şetelik investorlar karşı kuyuğa niyet tanıtıp otur. Bu turalı bugün Almatı'da ötken 3-cü energetikalık forum barısında aytıldı. Balamalı energiya közlerine toluqtay köşü üçün bizge ne kedergi? Ekologiya bölünetin kömür kışkıl gazdın kulemin azaytu üçün kanday şişimder kabıldau kerek? Taqırıpta Arnat Düşen sabaqtaydı. Forum Karaganda oblısındağı şaqtada kaza tapkandardın otbasına köngül aytudan bastaldı. Energetika salasındağı әлемдік сарапшылар мұндай оқиғаның жиілеп кеткеніне алаңдаулы. Сондықтан көмірге тәуелді болмай, біртіндеп газға көшу мәселесін қарастыру қажет деді. Өйткені адам өмірінің қауіпсіздігі мен экологияға келетін зиян бірінші кезекте. Safely without incidents. Америка, Европа мен Түркия секілді елдер көмірге тәуелді болмай, көгілдір отынға көшіп жатыр. Біз солардың тәжірибесін алуымыз керек. Осының негізінде Орталық Азияға да жаңа регламент ұсынатын боламыз. Себебі жұмыссыздық көбейіп кетпесі үшін барлығын экономикалық тұрғыдан талдау қажет. Қазақстанның энергетика саласы ақсап тұрғаны белгілі. Соның ішінде инфрақұрылым жаңартуды қажет етеді. Десе де осы уақытқа дейін жасыл экономикаға 3 миллиард долларға жуық инвестиция тартылған. Еуропалық одақ тағы қаржы құюға дайын. Өйткені Қазақстан географиясы жағынан да, қазба байлықтары жағынан да қолайлы. Оған қоса нақты жоспарымыз бар. Biz konsepsiya qabuldan bolatmız 23-29 yılğa deyin elektroenergiyanı damı toralı. O yerde naqtı bağıtlar belgilengen, ol zannamalıq mexanizmdir, tarixtik mexanizmdir, jäne de salınatın nisandardın tizimi bar. Sol bağıtpen biz kele jatırmız, biz bilemiz qay oblıstı, qay jerde stansiya salatımızdı, qay oblıstı, qay jerge joğar kerineu jeller salatımızdı. Айта кету керек, саясаткерлер әртүрлі елдердің энергетика, қаржы секторы, ғылым және академия өкілдерінің басын қосқан 3-ші энергетикалық форум ертеңде жалғасады. Жиыннан соң Орталық Азиядағы энергетика саласын жақсарту жолдары анықталып, инфрақұрылымды қаржыландыру көздері нақтыланады. Арнат Дүйсен, Жасұлан Өмірзақов, Атамекен Бизнес арнасы.